елімізде дизель отынның жетіспеушілігі күннен күнге қысып барады павлодар мұнай өңдеу зауытының жөндеу жұмысына жабылуы көлік жүргізушілерді тентіретіп жіберді республиканың кейбір аймағында олар жартайдан бері мәшинесіне дизель таппай жүр кей жерлерде бір литр дизельдің құны 300 тенгеден теңгеден асып тұр көлігі дизельмен жүретін жүргізушілердің тарыққанына айдан асты солярка бензин қалдықтарынан жасалады бірақ қазір бағасы бензиннен қымбат болып тұр мұнайдың үстінде отырып жүргізушілердің бос кәністрін құшақтап қалуына не себеп аналогичная цена ішкі нарықты дизель отынымен қамтамасыз ету мақсатында бүгінде мұнай өнімдерін автомобиль көлігімен әкетуге тыйым салынды биыл сәуір айынан бастап дизельді экспорттау тоқталды және атырау мұнай өңдеу зауытына жөндеу жұмыстары 2022 мың жиырма жылға ауыстырылды сондай ақ атырау мұнай өңдеу зауыты мен петроқазақстан ойл продактс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүз мың тонна мұнай және жиырма тоғыз мың тонна дизель отыны жеткізілді одан бөлек павлодар мұнай химия зауытына жүргізілетін жөндеу жұмысы кейінге шегеріліп қазанның алғашқы он күнінде аталған өнеркәсіп отыз мың тонна дизель отынын өндірді министрдің орынбасарының мәліметінше биыл бірінші қыркүйек пен бірінші қазан аралығында ресейден алпыс бес бүтін оннан жеті мың тонна дизель отыны жеткізілген ал бірінші оныншы қазан аралығында көрші елден тағы жиырма екі бүтін оннан екі мың тонна дизель әкелінген айдың басындағы қолда бар бензин қорын есепке ала отырып ол шамамен 230 жүз тонна өнім ішкі нарықты қамтимыз деп ойлаймын біздің болжам бойынша бензинді тұтыну шамамен 340 жүз тоннаны құрайды демек қазан айында бензин жағдай қалыпты болмақ бұған дейін қараша желтоқсан айларында аталған өнім түрін экспорттауды жоспарлаған едік министрлік елдегі тапшылықты көре тұра позитивті сценарий оқудан жалығар емес олардың айтуынша биыл елімізде дизель өндіру 2015 жылдан бері жоғары көрсеткішке жетіп 5 миллион тоннаны құраған ал тамыз қыркүйек айларында аталған отын түрін тұтыну жоғары деңгейге жетіп шамамен 520 жүз тонна болған сандар қалай өзгерсе де жылда егін жинау кезінде жанар жағармайдың жетпей қалуы елімізде дәстүрлі сценарий болып тұр азиза ғазезқызы аманжол мықтыбай нұр Нұрсултан.